30 жасымда қалай директор атандым? Бәріңе сәлем, менің есімім Ақмоншақ. Мен 1991 жылы туылдым. Арман қуып Қызылорда қаласынан Астанаға гуманитарлық колледжге оқуға түсіп, колледж президенті болдым. Ал еңбек жолымда бастауыш сынып мұғалім болып бастадым. Психология саласы қызықтырған соң мен жаңа мамандыққа қарай бет бұрдым. Көзі нашар көретін балалармен психологиялық жұмыс жасап, өзіме көп нәрсе түйдім. 23 жасымда Астана қаласы білім басқармасы әдістемелік кабинетте бастауыш сынып әдіскері болдым. Әдістемелік кабинет білім беруді жаңғырту орталығы болып өзгеріп, мектепке дейінгі тәрбие және оқыту бөлімінің басшысы лауазымына тағайындалдым. 2020 жылы карантин болып, педагогикалық шеберлік орталығында шақыртылып тұратын тренер қызметін қоса атқардым. Бұл уақытта мен мектепке дейінгі білім беру мамандығы бойынша 3-ші оқуымды аяқтап жатыр едім. Балабақшаға конкурсқа өтінім беріп, 2 жылға жуық меңгеруші болып, қордаланған мәселелердің шешімін табуына себепкер болдым. Қазіргі таңда мен мектеп директорымын. Бірнеше мектепке өтінім беріп, конкурс нәтижесінде Астананың ең керемет, қазақи құндылығы жоғары, алтындай оқушылары бар Ілияс Жансүгіров атындағы 58-ші мектеп гимназияға конкурспен тағайындалдым.